Assalamu alaikum qadirli körermen, tikeli eferde Akparat studiyada Şirxan Şambul jäne surd odarmaşı Şirinjan Qabıl. Bugün saat kişke 8:30'da ұлттық арна эфирінде мәжіліс сайлауына қатысатын партия өкілдері пікірсайысқа шығады. Оған Аманат партиясынан Елнұр Бейсенбаев, Ауыл халықтық демократиялық партиясынан Жигули Дайрабаев, Республика партиясынан Сырымбек Тау, Қазақстан халық партиясынан Асхат Асылбеков, Байтақ жасылдар партиясынан Азаматхан Әміртаев, ал Ақжол демократиялық партиясынан Берік Дүйсенбинов, Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясынан Нұрлан Әуесбаев қатысады. Дәл қазір пікірсайысқа соңғы әзірліктер сақталып жатыр. Жалпы сөз жарысы 4 кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде кандидаттар әлеуметтік экономикалық бағыттар бойынша ұсынысын айтады. Берілетін уақыт 2 минутта. Екінші кезеңде саяси ұйым өкілдері арасында дискуссия өтеді. 4 минутта үміткерлер бір-біріне сұрақ қойып жауап береді. Ал үшінші кезеңде 2 минут ішінде сайлауалды тұғырнамасының 3 негізгі бағытына тоқталады. Соңғы кезеңде партия өкілдері сайлаушыларға үндеу жасайды. Еске сала кетейін, пікірсайыс бүгін Қазақстан ұлттық арнасында кешкі жаңалықтардан соң іле-шала сағат 20:30-да тікелей эфирде өтеді. Ерекше еңбегімен көзге түскен бір қатар азаматтар алғыс медалімен марапатталды. Төсбелгі зілзаладан зардап шеккендерге көмектесу үшін Түркияға аттанған құтқарушыларға және шахта жұмысшысына табысталды. Алғыс айту күніне арналған шара достық үйінде телекөпір форматында өтті. Оған еліміздің барлық өңірі онлайн қосылған. Мерекелік салтанатта жиында қыз-келіншектердің құқығын қорғап жүрген белсенділер, еріктілер мен медицина мамандары да алғыс хатпен марапатталды. Сондай-ақ бүгін дәстүрлі мейірімділік керуені республикалық форумы өз жұмысын бастады. Пандемия белең алған кезде сол сияқты Маңғыстау өңіріндегі құрғақшылық, Қостанай облысындағы орман өрті мен Павлодар облысындағы техногендік апат сияқты төтенше және табиғи жағдайларда зардап шеккен халыққа көмек көрсеткен қазақстандық құтқарушылар, дәрігерлер, еріктілер, түрлі маман иелері мен қарапайым азаматтарымызға, жастарымызға шынайы ықылас пен ризашылық білдіреміз. Қайырымды ісінің арқасында алғыс арқалаған жандар, Шымкенттік Асхат Мәуленов бастаған еріктілер тобы әр жұма сайын таң атпай көше тазалауға шығатын коммуналдық сала жұмысшыларына тегін тамақ ұсынады. Одан бөлек 5 жылдан бері мұқтаж жандарға әлеуметтік медициналық көмек көрсетіп келеді. Көп балалы аналардың жұмысын істеп табыс табуына да жағдай жасайды. Қысы жазы таңғылаң бергеннен қала тазалығына кірісетін жандар еріктілер келгенде жадырап қалады. Олардың ұсынған ыстық шайы өз алдына, алғысымен жыл сөздері жанға шуақ сыйлайды. Жастар Арабтаның жұма күні көше бойлары мен саябақтарда еңбек етіп жатқан жұмысшыларға 100 нанды тегін таратып шығады. Осы жігіттерге рахмет. Келіп айтып жылы шайын беріп, жылы лебіздерін айтып, ой көке сіздерге рахмет. Еңбек етіп жатсыздар деп бізді мақтап қайтаға неғып кетеді әйтеуір. Осы жылы шайларын ішіп бізде марқайып рахаттанып отырамыз. Индира Жаншаева 6 баланың анасы, қалада пәтер жалдап тұрады. Отбасының ішіп жемі бар, перзенттерінің үсті басын бүтіндеу жалғыз өзіне тым қиын. Сондықтан да ай сайын ізгілік дүкеніне келіп тегін киім кешек алып кетеді. Киімді әжептәуір ақша ғой, қарап тұрсаң. Сол киімге жұмсаған ақшаны продукты жұмсайық та осы жерге киім алуға келеміз. 2 жыл болды осы жерге келіп жатқаным, арасында ай сайын келіп тұрамын. Рызамын осы ізгілік ұжымына. Мың алғыс айтам. Ізгілікте жарсайық деген бастама аясында топтасқан еріктілер 5 жылдың ішінде Индира секілді 156 мың мұқтаж отбасының балаларын киіндірген, 19 отбасыға баспана сыйлаған, мүмкіндігі шектеулі 4 мыңнан астам балаға сый беріп қуантқан қаланың 4 аумағында балалар футбол, каратэ мен тегін шұғылданатын үйірмелер жұмыс істейді. Ақылды қайырымдылық деген біздің өзіміздің негізгі мотивациямыз және негізгі мақсатымыз. Соны түсінген жастар, түсінген қоғам оны қайта өздері жасайтындай жағдайға жеткізу. Бұл осы тәсіл қазіргі таңда өзінің жемісін беріп жатыр.
Еріктілер еліміздің түрлі аймағында болған төтенше жағдайлар мен пандемия кезінде де сол жерден табылып апаттан зардап шеккендерге көмектесті. Қазір олардың қатары 400 жаспен толығып отыр. Ғани Қалмаханов, Тұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент қаласы. Я алғыс айту ақ тілектің нөпір болып ақтарылатын күні. Көпшілік туыстары мен достарына, қимас адамдарына қоңырау шалып, ризашылық білдіріп, ыстық лебіздерін айтады. Алайда мұндай күннің бар екен көпшілік әлі де біле қоймайды. Осы ретте тұрғындар бұл мерекені қалай өткізіп жатыр екен? Ақмаржан Қафиздің материалы. Алғыс айту көктемнің алғашқы күні, айтулы күн. Бұл ризашылық пен мейірімнің, бейбітшілік пен келісімнің үйлесім тапқан мерекесі. Бұл күнде адамдар бір-біріне алғыс айтып, құрмет білдіреді. Дәл қазір мен де өзімнің әкеме қоңырау шалып, жүрек жарды лебізімді білдіріп, рахмет айтамын. Алло? Алло? Көкеш, қалайсың? Сәлеметсіз бе, папа, қалдарыңыз қалай? Тыныштық, тыныштық. Бүгінгі сізді алғыс айту күнімен құттықтайын дегем. Ой, сізді, рахмет, рахмет. Мені әдемі етіп тәрбиелеп, әдемі етіп өсіргеніңіз үшін, үнемі үміт артып, сенім білдіргеніңіз үшін алғысым шексіз. Ой, құрманым, рахмет, рахмет. Алла, мейірімді өсірсін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Жақсы. Я, аталған мейрамға орай, қазір менің әріптестермен қала тұрғындары да дәл осылай өзінің жақындарымен алыстағы ағайын туыстарына хабарласып, алғыс білдіретін болады. Ассалаумалейкум, ата, қалайсыздар? Ассалаумалейкум, қалайсыз? Жақсы. Ата, алғыс айту мерекесімен құттықтаймын сіздерді. Сіздерге алғысым шексіз. Баққандарыңыз үшін, ақылдығы өсіргендеріңіз үшін, тәрбиелегендеріңіз үшін, әрқашан қолдап демеп отырғандарыңыз үшін алғысым шексіз. Шаланды алғыс айтам, атыңызды шығарып, құда қаласа, бейіктерден өрдеріп. Алло. Алло. Тәте, қалдарыңыз қалай? Жақсы, аман екен. Бүгін мерекеңіз бен? Қандай мереке бүгін? Бүгін не ғой? Алғыс айту күні ғой. Алғыс айту күні? Я, алғыс айту күні. Сол сізге алғыс айтайын деп хабарласып тұр едім. Айта ғой. Сізге алғыс айтамын, рахмет. Осындай өсіріп баққаныңыз үшін, осындай өмірге жеткізгеніңіз үшін сізге үлкен алғысымды айтамын. Көп рахмет. Өздеріңе де көп рахмет. Жастарыңызға сендерің сау болып, ойлаған армандарыңыз жетіңдер. Амин, амин, рахмет. Алло, әже? Алло, жаным. Қалайсыз? Жақсы, өзіңше. Жақсы, жақсы. Әже, сізге өзімнің алғысымды айтқым келген. Рахмет сізге. Жаным, не үшін? Сіз мені бағып қаққаныңыз үшін, әрдайым жанымда болып, поддержка беріп, қолдауыңызды көрсеткеніңіз үшін алғыс айтамын. Жақсы. Я, бүгін алғыс айту мерекесі, әже. Рахмет, сендерге де рахмет. Аха. Я, алғыс айту көңілді өсіреді, мерейінді арттырады. Дана халқымыз бір ғана сөзбен жақсы сөз жарым ырыс деп түйіндеген. Ендеше тек мейрамда ғана емес, күнде жақындарымыз бен айналамыздағы адамдарға ризашылығымызды білдіріп алғыс айтайық. Ақмаржан Ғафизқызы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Қазақ радиосында мың алғыс қайырымдылық радио марафоны жалғасып жатыр. Алғыс күніне орай ұйымдастырылған тікелей эфирдің жүріп жатқанына 8 сағаттан астам. Осы уақытта радио студиясына жақсылық жасап алғысқа бөлінген азаматтардан бастап түрлі кәсіп иелері, өнерпаздар мен спорт саңлақтары келді. Сүбелі сұхбат болып, әуезді әндер орындалды. Радио қызметкерлері де тұрақты тыңдармандарына хабарласып алғыстарын айтты. Айта кетейік, марафон кешкі сағат 8-ге дейін жалғасады. Мәдениет және спорт министрлігі бұл күні мемлекеттік елтаңба авторы Жандарбек Мәлібековке алғыс білдірді. Мерекеге орай ведомство жастардың талантты тұлғамен кездесуін ұйымдастырды. Қазақстанның тәуелсіздік жолындағы тарихы әңгімеге арқау болды. Алғыс айту күні министрлік өзге де қоғам және мәдениет қайраткерлері марапаттап сыйлықтар табыстауды жоспарлап отыр. Бірінші алғысымды мен қазақ халқына айтамын. Өте көнеден ертеден келе жатқан өзің сабырлығымен, батырлығымен, өзің даналығымен мен қазақ халқына рахметімді айтамын. Екінші, әрине ауыл ақсақалдарына, ұстаздарыма алғысымды айтамын.
Üçüncü bebişlik kalıp biz. Sonuctan bizim yerimiz, yerimiz aman basın. Бүгін сондай-ақ дүниежүзілік азаматтық қорғаныс күні осыған орай Астана қаласының төтенше жағдайлар департаменті оқушылар үшін ауқымды көрме ұйымдастырды. Шарада жастар өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың апат аймағында қолданатын құрал-жабдықтарымен танысты. Сондай-ақ осы жолы Түркиядағы зілзалада адамдарды құтқаруға атсалысқан Мирта есімді ит оқушылардың ерекше қызығушылығын туғызды. Спасательная операция в Турции. Түркиядағы құтқару операциясына қатыстық. Осы ит үйіндіге айналған үйлердің астынан тірі қалған бір адамды тауып, өмірін арашалауға септігін тигізді. Мирта неміс овчаркасы. Құтқарушылар қатарында жүргеніне 6 жылдан асты. Өте ақыл дейді. Қазақстанға сапары мен үшін ұзақ уақыт ұмытылмайтын болады. Ақш-тың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен желдегі парақшасында қазақстандықтарға алғыс айтып осындай жазба қалдырды. Ол өзінің жылы қарсы алған Қазақстан халқына, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевқа және сыртқы істер министрлігіне айрықша ризашылық білдірді. Жұмыс сапары кезінде өткен кездесулер нәтижелі болғанын да атап өтті. Әлемнің жетекші басылымдары Ақш мемлекеттік хатшысының Астанаға сапары туралы мақала жариялап жатыр. Сондай-ақ материалдардың бірі Әл-Жазира телекомпаниясының сайтында жарық көрді. Мақалада осы сапар барысында Ақш-тың Орталық Азия өңіріндегі сауда жолдарын кеңейту бастамасын көтерген айтылған. Мұндағы экспорттық нарықты 50 миллион долларға жеткізуде назардан тыс қалған жоқ. Блинкеннің сапары туралы ақпарат Американың Нью-Йорк Таймс газетінде де жарияланды. Мақала авторы Блинкен мырза Америка Құрама Штаттары Орталық Азия елдерінің сенімді серіктесі екенін мәлімдеді. Бұған қоса дипломаттың ақыш бұл мемлекеттердің тәуелсіздігін, егемендігі мен аумақтық тұтастығын шынайы қолдайтынын білдірді деген сөзін келтірген. Жақынан бірер ақпар, Украинаның шығысындағы Бахмут қаласы үшін шайқас күшейіп келеді. Владимир Зеленскийдің сөзінше Ресей армиясы бұл бағытта үлкен шығынға ұшырап жатыр. Ал Украина басшысының кеңесшісі Александр Роднянский қажет болған жағдайда Украина әскері Бахмуттан стратегиялық шегініс жасап, қарымта шабуылдауға кірісуі мүмкін деді. Ресейліктер қаланы шілде айынан бері ала алмай келеді. Мәскеудің мақсаты Бахмутты жаулағаннан кейін Донецк облысының басқа да елді мекендерін бағындыру. Украина қарулы күштерінің мәліметіне қарағанда Ресей Донбасспен шектеліп қалмай, солтүстіктегі Чернигов, Сум, Харьков облыстарындағы 20 шақты қала мен ауылға да снаряд жаудырып жатыр. Ал Грекияның солтүстігінде екі пойыздың соқтығысуынан қаза тапқандар саны 36 адамға жетті. 66 жолаушы жараланған. 6 адам жансақтау бөлімде жатыр. Осы оқиғаға байланысты елде 3 күндік аза тұту жарияланды. Апат Лариса қаласы маңында болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша 350 адам мінген темір жол көлігі жүк таситын пойызды қаққан. Қарама-қарсы бағытта келе жатқан пойыздардың не себепті бір жолда қозғалғаны белгісіз. Тергеу жүріп жатыр. Жаңалықтар Шымкенттегі қоғамдық көліктерде бүгіннен бастап кондуктор болмайды. Жолаушылар төлемақыны валидатор, SMS немесе QR код арқылы жасайды. Ал нақты ақшамен төлеген жағдайда жүргізушіден чек талап етіледі және оны сапар аяқталғанға дейін сақтап қою керек. Сондай-ақ жолаушылар автобустың алдыңғы есігінен кіріп, артқы есігінен шығуы тиіс. Бұл шара жүргізушінің алаңдамауына және жол ақысын төлеуден жалтару жағдайларын болдырмау мақсатында қабылданып отыр. Жолаушылардың төлем жасағанын арнайы жасақталған тексеру тобы бақылайды. Бақылаушылар тексеріп, анықтап, егер де қажет болған жағдайда полиция департаментімен бірігіп айыппұл салу бойынша жұмыс жүргізеді. Яғни айыппұл көлемі 2 айлық есептік көрсеткіш, ол шамамен қателеспесем 7000 теңгенің шамасында. Ақмола облысында мектеп және басқа да білім мекемелеріндегі күзетшілерге қойылатын талап өзгереді. Енді қызметкерді жұмысқа алу кезінде олардың жасы, физикалық дайындығы және төтенше жағдайда өзін өзі ұстай білуі ескеріледі. Облыста 800-ден астам білім беру мекемесінің 25%-ында ғана мамандандырылған күзет бар. Барлық мектепте бейне бақылау камералары орнатылған. Алайда олардың тең жартысы полицияның жедел басқару орталығына қосылмаған. Әзірге айтарымыз осы, ақпаратты сондай-ақ Телеграм арнамыздан оқи жүріңіздер, әрі қарай ауа райы болжамы.